Мен өскөмөн мен тиримин алга Казакстан болсун колдойм. Алга. Мы живые. Алга Казакстан. Алга Казакстан. Біз Алга Казакстан партиясының мүшелеріміз. Біз тіріміз. Алға Қазақстан! Ассаламу ғалейкум, қазақ елі! Мен Идрис Серік Рамазанұлы. Өскемен Бобровка. Қазір ауылдық әкіметтің алдында тұрмын. Бүгін Алға Қазақстан партиясының тіркеуге министер институцияға біздің белсенділер жиналып жатыр. Мен қаладан бара алмағаннан кейін әкіметтің алдына кеп, өз дауысымды берейін деп, өзімді қолдайтынымды тірі екенімді айтып жібергей тұрмын. Алға Қазақстан партиясының болашақтың партиясы, қарапайым біз сияқты халықтың партиясы. Қолдаңыздар, қосылыңыздар. Алға Қазақстан. 26 октября, город Кустанай. Мы участники инициативной группы «Алга Казахстан». Пришли поддержать оргкомитет инициативной группы «Алга Казахстан». В данный момент они находятся в городе Астане. Подают на регистрацию. Очередной раз, четвертый раз подают на регистрацию партии. До этого было 3 попытки. И Министерство юстиции отказывает в регистрации новой партии, оппозиционной народной партии «Алга Казахстан», ссылаясь на статью 8. Бүгін 26 қазан 2022 жылы сағат 11:30 шамасы примерно. Біз мынау «Алға партия» Қазақстанның бастамашыл тобына мүшесі болып келген осы азаматтар мына Алматы қаласының әділет басқармасының көрдіңіз департаменттің Алматы қаласының алдына келіп тұрмыз. Біздің келу мақсатымыз «Алға Қазақстан» партиясын тез арада тіркеуін талап етеміз. Біз бәрімізде тіріміз. Өйткені бізді тірі емес адамдардың жағы несовершеннолетний және де адамдар өлген адамдардың тізімі деген. Сондықтан біз өзіміздің тірі екенімізді айтқымыз келеді. Біз тіріміз. Алға Қазақстан. Участники инициативной группы «Алга Казахстан» пришли вот к департаменту юстиции объявить о том, что мы на самом деле живы, мы существуем. Власти всячески препятствуют регистрации этой партии. Это связано с тем, что она является единственной оппозиционной партией в Казахстане. Вот. Пару слов я вот, уважаемый Азия Апай. Армысыздар қазақ елі, мен Шымкент қаласы, туған белсенді Сабиева Азиямын. Біз мынау Алға Қазақстан партиясын уже қанша айдан бері тіркелінбей жүр, уже үш рет өтті алдарынан ешқандай тіркелінбей еді. Мен сол Алға Қазақстан партиясының мүшесімін, сол Алға Қазақстан партиясының тіркелуін тез арада талап етемін.